Отбасы банк акционерлік қоғамының салымшыларына 10% көлемінде өтемақы төленеді. Бұл туралы филиал басшылары арнайы брифингте мәлімдеді. Өтініштер онлайн түрде баспана маркет порталында қаңтар айының біріне дейін қабылданады. Әр салымшыға өтемақы сомасы есептеледі. Айта кетерлігі, бұл қаражатқа тек депозитте ақша салып жатқандар ғана емес, аралық немесе алдын ала займ алғандар да қол жеткізе алады. Қазақстандық банктер жеке тұлғалардың 2022 жылғы 23 ақпанына дейін ашылған теңгедегі депозиттер бойынша 10% көлемінде өтемақы төлеуге өтініш қабылдауда. Өтемақыны алу үшін салымшылар 2023 жылдың 1 қаңтарына дейін өтініш келісім беруі керек. Бұл деген сөз 10% көлемінде өтемақы төленетін ең жоғарғы сома 20 миллион теңгеге тең. Бекітілген ережеге сәйкес өтемақы өтініш беру арқылы төлем келісімін растаған салымшыларға ғана төленеді. Клиенттерге ыңғайлы болу үшін біз бұл процесті онлайн режимде жасадық. Өтініштерді 2022 жылдың 1 қазанынан бастап 2023 жылдың 1 қаңтарына қоса алған www.otbasibank.kz мекенжайы бойынша баспана маркет жылжымайтын мүлік порталында жеке кабинетте беруге болады. Жақын туыстарға тегін тағандалған салымдар сондай-ақ біріктірілген депозиттерге де өтемақы беріледі. Өтемақы келесі депозиттер бойынша төленбейді. Депозит жабылса, 2022 жылдың 24 ақпанынан бастап 2023 жылдың 23 ақпанына дейінгі кезеңде депозит бойынша тұрғын үй заемына көшкен, оның ішінде автоматты түрде көшкен салымдар бойынша. Онлайн табыстау арқылы сатылған немесе сатып алынған депозиттер бойынша. Өтемақы салымшыларға 2023 жылдың 23 ақпанынан кейін отбасы банкіге ақша түскен сәттен бастап 2 жұмыс күн ішінде депозиттерге аударылады. Өтемақы алу үшін бөлек шот ашудың қажеті жоқ. Спикердің сөзінше, өтемақы есептелгенге дейін депозитін сақтаған салымшыларға өтемақы төленеді. Салымды бөлу арқылы ақша депозиттен ішін аралынған болса, онда өтемақы жинақталған салымның ең аз қалдығына есептеледі. Кеңес беру орталығында бар, қалада бізде, және де филиалға да бізге келіп жолықса болады. Келіп, арыз тастайды өз баласының атынан, өзі қол қояды, өткен өкіл ғой. 14 жастан асқан балалар болатын болса, 18 жасқа дейін, онда баласымен бірге келеді. Ол да өзінің келісімін беру керек. Егер банк салымшысында аралық және алдын ала тұрғын үй займдарын алу, оның ішінде үшінші тұлғалардың міндеттемелері бойынша депозит қамтамасыз ету ретінде берілген салымы болса, онда ол да тиісті өтемді ала алады. Жақын туыстарға тегін тағайындалған салымдар сондай-ақ біріктірілген депозиттерге де өтемақы беріледі. Назгүл Батырхан, Нұрберік Тұрғын, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.